әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, құрметті көрермен қауым. Асыл арна телеарнасында балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта белгілі жазушы Жанат Ахмади мырза. Ассаламу алейкум аға. Қош келіпсіз. Қалыңыз қалай, аман есеңіз? Қалыпша, алла деп жүріп жатырмыз. Тәуба, тәуба. Енді бізде бағдарламамыздың аты балалық шаққа саяхат дейді. Бірталай жылды артқа тастап, міне қазір жасыңыз да сол 70-ден асып 80-ді алқымдадыңыз, иә? Балалық шақтың ауылы бірталай алыста сияқты. Бірақ қалай болғанмен де ол күнде қасыңызда. Тура. Иә. Осында үлкен ағамыз, жазушы ағамыз қай жақта өмірге келді екен? Қай ауылда дүниеге келді екен? Соның бастасақ әңгімемізді. Мен 18-19 жасымда мына Іле Қазақ облысы дейді, Қытайдың мына сол жерден өтіп келген болатынмын. Соған дейінгі балалық шағым сол Қытайда өтті. Біздің балалық шағымыз көп ешкімге ұқсамайды десек болады. Себебі Қытай Компартиясы келмей тұрғанда біз көшпенді қазақтың соңын көрген болатынбыз. Әлгі би-би, бай-бай сөйтіп жүрген көшіп қонған ел болды. Қорғас ауданы деген қазір бар ғой осы Жәркенттің ар жағында. Қорғас шекарасы деген. Сол Қорғас ауданында туып өстік. Сонда мына жағында үш ақсу дейді. Біздің өскен жеріміз үш ақсу қатарынан барып Ілеге құяды, Жоңғар алатауынан түстікке қарай ағады. Сонда алмасы су бөгіп жатады дейтін сөз бар. Ол суды бөгегенде судың әшейін ғана ағып жатқан суды бөгемейді ғой. Бір талдар сынып, бұтақтар түсіп қалады суға. Сонда соған келіп ілініп көпір болып жататын алманы айтқаны, су бөгіп жатады дегені. Сондай жерде туып өстік. Ал енді әке шешелеріміз, анамыз, әкеміз қандай адамдар еді? Үйде қанша азамат дүниеге келіп, қанша азаматтар қазір бар осы жерде? Біз менің әкем Ахмади деген кісі зәңгі болған. Зәңгі деген енді ел билеуші. Бір рулы ел алдынан өтіп жатады енді үлкендері келіп. Шеру деген ру боламыз мына Қызай деп жатыр ғой енді сол қызайлардың енді бір бұтақтап келетін бір үлкен руы. Мен 4 ұл 4 қыздың 8 баланың ең кенжесімін. Сондықтан жас күнімде кішкене сөйлеуік болғаныма қарап, тағы бір жағынан біреу ұрысса, қатты жыласам көгеріп қалатыным бар екен, соның бетіммен өсірген. Сол енді есті тентек болдық. Әкемізден қатты қорқамыз. Шешемізде молланың қызы болатын. 53-54 жылға келгенде біздің әкелеріміз тұтқындады. Малымызды бүкіл кәмпес келіп алды. Тақыр тулақ отырып қалдық. Соның артынан шешеміз қайтыс болып, жетім қалдық. Ол кезде жеңгелеріміз де жоқ, ағаларымыз жас. Сонда үйге кірсең, аналардың бәрі үйдің ішіне кірсең, буынып бір түрлі боласың. Далаға шықсаң, жылап, аңырап. Бір күні қораның төбесіндегі шөпке шығып алып, аңырап, жылап отырсам, Баймұқан дейтін бір ауылға сіңбе біреу бар еді. Сол келе жатқаннан кейін сол естісін деп қаттырақ жылап, шағып жатырмын ғой. Сөйтсем, қандай екен деп өтіп бара жатыр. Сонан кейін мен жылағанды қойдым, тас тоқтатып. Өзің жаңа жақсы айттыңыз, есті тентек деп. Мынау үлкен ағаларыңыз, сол әкеміз бен шешеміз дүниеден өткеннен кейін алға сүйреп жүрген сол ағалар мен әпкелер болды алдыңызда. Төрехан Болатқан деген екі ағамыз Үрімжіге оқуға кетті. 10 жылдықтарда 7-ші класты бітіреді ол кезде 10 жылдықтың өзі көп емес. Құлжада бір-ақ рет, бір-ақ жерде. Әпкелеріміз тұрмысқа шығып кетті. Сонан кейін біз әкем 8 ағайынды болатын, жетімдікті көрмедік деуге болады. Қайсы үйге барсаң шай дайын, мен өзім жаңа айтып отырмын ғой. Сол мына қолында билік барға қолпаштаушы табылады дейді. Мен әкем әлгіндей болғаннан кейін Құдай жекжат болсын, нағашылар болсын, кекілімізден сипап, бетімізден сүйіп өсірген болатын. Сол бетіміз қайтпаған бойы, сол қайсы үйге барсақ, соның өзінің үйінің балаларын соны желкелеп айтып бүйтіп отырғанымызға ағайындар көнді, сөйтіп жүріп өстік ағайын ортасында. Қайсы. Енді мынау қазіргі кезде балаларды тәрбиелейтін мына көгілдір экран, интернет, басқа дейді мысалы. Сіздің кезіңізде тәрбие басқа болды. Ол кезде радиода жоқ, телевидениеде жоқ, бірақ
ол кездегі бір жаңағы ауылдың дариялары, ауылдың қариялары болды. Әңгімесін айтып, бұлай бұнды болғанды, бұлай болған екен деп дастандарды мысалы жатқа білетін ақсақалдарымыз болды. Сондай уақиғалар, сондай үзінділер өміріңізде бар ма? Бұл өте орында айтып отырсың, өйткені ол кезде сол қызыл тіл, жұмбақ, ертегі, соғыс нәрселер баланың алданатыны. Көшпенді қазақ болғаннан кейін көктемде қой қырқын басталады, тай жабағыға таңба салу, ен салу, қора-қора адам шулап жатады. Енді әкелеріміз үлкен адам болғаннан кейін қайғайдағы сол құда жекжаттар болмаса үлкен бір байлар, сөз уарлар бас қосып отырады қымыз ішіп. Сонда сол кезде Таңжарық ақын түрмеден шықты 46-47 жылдарда. Сонда Таңжарықтың шығып келгеніне қуанып, оның бұрынғы бір әңгімесіне айтып дүрілдесіп отырған, біз енді ол кезде баламыз жаттай алмасақ та, кейін барып есейе келгенде жаттап алдық қой, бір екі шумақ өлеңі бар. Құлжада Қытайдың ана генерал-губернаторы съезд жүргізіп, ауыл-ауылдар мына ру-рулардың барлығы апарып бие байлап, қойын сойып, сөйтіп 10-15-20 күндей жатады екен, бәлен 24-ші жылдары ма. Енді мынау жаңа айтып отыр сөзіңіз, көшпенді халық, расында да біз сол қазіргі заманмен салыстыра алмайсың, ол кезде мысалы жайлауға көшкеннің өзі бір үлкен мейрам, той, барғанша, жаңа қайтқанша деген сияқты, қыстауы бөлек, жазды бөлек. Енді мынау сол сондай кездер есіңізде ме? Бірге көшкен кездеріңіз? Әрине есімде. Қазірге дейін сол әкелеріміз қонған жұртты ойласақ, дөңбекшіп ұйқымыз ашылып кететін кездері болады. Біздің жайлауымыз сол жақындап қалған кезде қарағай-қарағайлардың маңында көкшіл бозғылт мұнар ұйып тұратын, жақындаған сайын сұйла-сұйла жоғала-жоғала барып сол көрінбей кетеді. Мәселен соның өзі бір ертегі қиял сияқты ғажайып болып көрінетін бала қиялымызға. Әкелеріміз болса, ел билеп жүрген жас бала болсақ та, соның буы бар, кеудеміз бар, алдымызға бала салғымыз келмейді. Осындай жайлылар, осы табиғаттың арасында өстік. Мынау, баяғыда біздің ауылымызда, мен өзі көп шалдың қолында өстімде, шал кемпірдің қолында, ортасында көп жүрдім. Біздің ауылымызда саптама етік жаңағы, барқ жаңағы, дамбал. Үстерінде күрмі, баста жаңағы бөрік дегендей, өзі атта жүреді қалталарында, немесе жаңағы белде міндетті түрде бәксі болады жаңағы, пышағы болады өзінікі ғана. Сонда бір керемет киініп жүреді ақсақалдар. Сіз сол заманда, сонда киім киіп жүргенге замандарда өстіңіз. Біз енді бер таман бері келдік қой, олар шал болған кезде. Енді мынау жаңағы айтарын біреуге өкпелесе, құдасына, немесе ағайынға біреуге өкпелесе, айта алмай жүрсе, оны тура айтпаған кезде, мынау алдына бас тартқан кезде тісін қақпайды екен. Тісін қақпай береді екен, соны көрген кезде, анау, ай, мына кісі бас тартқан адам, маған бір өкпесі барау, бір бұйымтайы барау, бірдеңке жасап қойдым ау, деп соны Қазақстан түсінеді екен. Сонан кейін былай жеке, жаңаға жеп болғаннан кейін жеке шығып сұрайды екен, мен не істеп едім? Кезінде бір неген атап бермей қойдым ба? Пенде болғаны ұмытып кетеді ғой. Деген кезде айтады екен. Осындай кезде сен осыны істеп едің, маған сөйтіп айтып едің. Соның әлі күнге дейін соны жасамай келе жатсың деген сияқты, сөйтіп назын сол арқылы білдіреді екен. Сондай ақсақалдар, біздің менің ауылымда сөйтіп көп ақсақалдар сөйтіп үйретеді ғой. Сондай сіздің ауылдарыңызда ақсақалдар болды ма? Ақсақалдар біздің ауылымыз. Енді жаңа Керімбек деген кісіге байланысты бір қысқаша әңгіме. Парасаттылық қой жаңағы айтып отырғаныңыздың өзі, соған сәйкес. Ұйғыр кісі Тиран дейтін, Тиран пәкер деп қояды, пәкер деген ұйғырша бой аласа адам. Қу тілді өзі сондай. Сол Тиран бір күн айтыпты бір жерлерде. Мына Ақсуды өрлеп құлдап, сар жорғатпенен Керімбек те жүре алады. Көгесекті айдап, бақаншы, мәмпәсей, жібек, көгесекті айдап, мен де жүре аламын. Дүниеден Керімбек өтеді, менде төмін деген екен, соны Керімбек естіп шақыртыпты. Соны кейін біз үлкейіп қалғанда айтады, Құдайым енді өзім басыма бір жапа тауып алған екен, дүре соғама бір бәле болатын болды деп бардым дейді, сөйтсем, кісілермен әңгімесіп отыр екен, сәлем бермем, сәлемді алды дейді, есіктен тізерлегеннен ана жерге ен тізерлеп барып ем, балам өйтпе дұрыстап отыр деп айтты дейді. Сонан кейін ол кісі енді діндар адам. Атты да қолымен қамшыламайды оң жағы менен иман келетін жағынан қымыз сапырып құйып беріп, ана кісіге
Эй, балам, сені шақыртып отырғаным осындай, осындай деген екен, сон не себептен айтқаныңды естейін деп едім десе, ғана айтады, ай, тақсыр, бұл кембағал деген адам өзін өзі бірнеге алдандырып, сүйеп жүрмесе өліп қалады, оның балашағасын кім бағады? Мен соны айтқан кезде, мен де жүр алам ғой өш жермен деп, өзімді көңілімді көтеріп, балашағаны бағы үшін сол бір әшейін бір айтқан сөзім болмаса сізде не қастығым, не өштігім бар. Кешіріңіз тақсыр деп. Соны кейін саралатты бақалшы атанды, бір саралатайды әкеп байлатып, әлгісіге соны есекті кейін жая ойдамай, саралатпен айдап жүргенін көзіміз көрді. Мінекі енді осы ана кісінің енді елді билегенде жақсы би елдің шетін жау етіп сөйлейді, жаман би елдің шетін жау етіп сөйлейді, жақсы би жаудың шетін ел етіп сөйлейді деген сияқты ел басқарудың да тәсілі жаңағы сияқты қоғамда. Қойын қолыншына тарту деген сияқты. Жаңа сіздің айтып отырған ақсақалдың несіне парасаттылыққа осындай-осындай нәрселер көп қой енді ол. Енді бұл біз мынау экранның ар жағында осы ағамыздың кітабын оққан жаңағы жасөспірім қазіргі өсіп келе жатқан сіздің әңгімеңізді естіп отырып, мысалы үшін бірталай ертең жазушылар туады. Сізден қарап, мысалы үшін осындай аға болған екен, өмірдің қиыншылығына қарамай, бері қарай өтіп, осы жаққа келіп, кітап жазып, жаңа үлкен жазушы деген жаңағы үлкен мәртебеге жетіп отыр екен деп қарап отқан жас жеткіншек өсіп келе жатқан азаматтарымыз бен азаматшаларымыз бар. Бұлар да сізді қарап, мүмкін осы ағам сияқты болсам екен деп жаңағы талпынады. Сіздің өміріңізде ағаларыңыздың арасында, немесе туған туысқанның арасында осындай болсам екен деген адамдар болды ма? Осыған ұқсасам екен. Сол сегіз ағайынның ішінде әкемнің Арыппай деген бір енесі осы қапалда қайтыс болды, бір 10 шақты жыл болды, 80-ден асып. Сол кісіге мен өте қызығатымын. Осы кітап жазудың ең алғашқы сол жақтағы біз бала күнде білмеген кейбір нәрселерді әңгімелеп беріп, қызықтырып отырып, сол кісіден өз әкемнен тәрбие алғаным жоқ, осы кісіден тәрбие алдым. Бір күні бұл сөзі өте мінезі шадыр сонда енді бойдақ кезінде біздің әкеміз енді қара шаңырақ үлкен үй әкем әкесі Әнкежан, оны босқа айтып отырған жоқ, қазір себебі бар Әнкежан деген кісі. Сонда менің әкем қымыз ішіп отырып, анау арам өлген қойдың терісін сыпыра сал деп ана Арыппайға. Мен жүгіріп барып, енді сонда бестем, алтыдан ба сөйлеу деп айтады мені. Ананы сұрап, мынаны сұрап, бұны неге кесесің, ауырмай ма десе, оны өліп қалған десе, Әнкежан атаң өліп қалған деген сөз бар ғой әкесіне. Әнкежан атам да өліп қалған ба десе, анау көкпір шығып жатқан, асығып, жаны шығып, ашу жаман адам, ана Әнкежан атам да өліп қалған ба десе, өстіп қатып қалған деп өзінің әкесі ғой енді. Мен енді ол сөзді жүгіріп тасып барып, ана қымыз ішіп отырған елге айтып, Әнкежан атам қой құсап қатып қалды дейді ғой. Олар күліп шулап, мәселен сол кісіге көп әсерленіп, міне Құранды оқып тұрамын, осы туған туысқанның ішіндегі жазбаған жазушы деуге болады. Ауылда сіз жаңа намаз оқимын дейсіз, Құранды оқып жүремін дейсіз. Сіздің балалық кезіңізде есіңізде ме, жаңағы әкеміз, ақсақалдар ораза тұтып жаңағы намаз оқыған кездері естеріңізде ме? Есімде, ана тарауық жайлауда тарауық намазы болғанда ана Керімбек деген кісі өте діндар, судан дәретсіз өтпейді, дәретсіз жері баспайды деп әңгімелейді. Сонда ана тарауықты оқып болғаннан кейін ла хаулу ла қуата илля биллахи алил ғазим дегенді айтқанша елді тұрғызбайды екен. Мұстафа деген имам бар, біздің елдің балаларының бәрі сүндет деген, сол кісі екеуі бізге бала күнімізден бастап парс тілінде намаздың сабағын үйретті, медресе болды. 17 жасыңызда бері қарай өткен екенсіздер. Ауылға барып тұрған шығарсыз? Ау, ауылға барып тұрамыз, қапалға, ауылға, Қытайға да барып тұрамыз. Сол туған жеріңізге? Иә, туған жерге барып тұрамыз. Сонда айтам, сол туған жерге барған кезде, бір сол кішкентай кезіңізде жүрген жерлеріңіз, басқан іздеріңіз есіңізге түсіп баратын жер қандай? Ой, шіркін-ай. Ана өзіміз отырған қыстаулықтар жоқ, егістік болып кеткен, бір тақиядай жер болса Қытайдың қолында егістік болған. Ана тайға мініп шапқылап жүретін жолымыз жоқ. Жол бәлен жерде бір жол, сонан кейін ана жұртымызды барып көрейік десек, әлгі мал тұяғы о кезде көбейіп, ана жар-жар қып есіп кеткен, ана әлгі өзіміз әкешіміз қонған жұртқа да барып көре алмаймыз, соның бәрі арман болып жүреді. Міне осы күнге дейін жасымыз кеп қалды, әлгі
адамның арманы өзімен бірге ұлғаяды деп қояды. Сол мәселе сол жұртты қазір міне әлгі кәрі қойдың жасындай жасырып қалып отырса да, соны барып бір көрсек ау деген армандап тұрамыз. Неге десеңіз, соның жадысы бар, ата-ананың алақанында жүрген, соның бәрінің әсері бар. Елі жұртың ол қанша дегенмен туған жерің кіндік кесіп кір жуған. Әрине. Енді жақсының жақсылын айтын ұртасын демекші қазақ. Расында да арман, армансадан болмайды. Армандап жүрген жеріңізге әрине шама жетсе, денсаулық болса, жол болып тұрса, барып көріп сол жақта бір аунап қунап рахаттанып қайтқанға не жетсін. Осы уақыт тауып ортамызға келіп отырсыз. Мыңда бір рахмет дейміз. Қаламыз мұқалмай, әлі талай қызық оқиға жазатындай ақ. Алла денсаулық берсін. Сіздердің мынау осы асыларына қазақтың маңдайына біткен бір үлкен олжа. Жастардың өзі қазір үймелеп тұрып мешітке барып сыймай далада неғып жатады. Соларға да осы асыларының әсері қалай дегенде де болып жатады. Жас күніңнен тауып алсаң, жасың жеткенше көндігесің. Жасың жеткенде тауып алсаң, көндігіп болғанша көбілесің дейді. Бұл жас ұрпаққа да өте тәрбие мінеки. Сондықтан келгенде бұл әрине өзі бір осы жерге келсек бір ислам дінінің медресесінің ауласында жүргендей сезінем мен өз басым. Неге десең, басынан аяқ әдепті жігіттер иіліп сәлем беріп тұрған, қолын алып жүгірген. Сіз де аман есен болыңыз. Көп көзатпай тағы да бір шығармаларыңыз көрейік. Жаңа айтып отырсыз, ауырып қалдым деп жазылып, аман есен. Ел қатарлы керемет ақсақал, қазір немере шөбере көріп отырсыздар. Шөпшікке Алла жеткізген нәсіп етсін дейміз. Ал енді құрметті көрермен қауым, осы ортамызда отырған қонақ ағамыз, белгілі жазушы Жанат Ахмади ағамыздың өмірбаянын бір шолып өткен шығарсыздар. Сіздер де аман болыңыздар, біздер де аман болайық. Келесі кездескенше, хош сау болыңыздар.